Маңғыстау жұрты ақын атына көше беріп, ұрпаққа аманаттап жатса, литвалық режиссер Йонас Вайткус, белгілі ақын драматург Иран Ғайыптың Қорқыттың көрі пьесасын сахналайтын болады. Еуропалық режиссер Астанадағы Максим Горький атындағы орыс драма театрында болып, пьесаны сахналау жұмыстарын талқылады. Осылайша Қобыз атасы Қорқыт жайлы пьеса еуропалық қырынан танылатын болды. Литва драма театрының көркемдік жетекшісі Йонас Вайткусты Астанадағы Максим Горький драма театрының ұжымы ұлттық аспаптардың әуезді әуенімен қарсы алды. Ал оның қазақстандық басты шығармашылық әріптестерінің бірі драматург Иран Ғайыптың әуежайдан келген беті осы. Қорқыттың көрі деген менің пьесама байланысты Алматыдан мен шақыртып алды осы самолеттен түсіп тұрғаным. Жаңа кездестім ол кісіменен, көре сала әңгімеміз жарасып жатыр. Ен шығармашылық сол бірлесікті болатын шығармыз. Көркемдік және мағыналық жағынан күрделі деп есептелетін Александр Грибоедовтың «Горе атума», Антон Чеховтың «Чайка» спектакльдерін қойып жүрген режиссер сәтін салса, келесі жылы ақын драматург Иран Ғайыптың «Қорқыттың көрі» пьесасын сахналайтын болады. Бұл пьесаны қай жанрда сахналайсыз деген сұраққа психологиялық драма немесе мифологиялық ертегі ретінде көрерменге ұсынуға тырысамын, деді Вайткус. Пьесада көптеген оқиғалар қамтылған және өте сөзшең. Сондықтан сахналағанда оның музыкалық жағына, мағынасына ерекше мән берген дұрыс. Мен әлі бұл пьесаға қатысты барлық деректерді қарап шығамын. Шығарма ертеректе жазылғандықтан кейбір сәттерін алып қосуға автор келісім береді деген сенімдемін. Сырт көз сыншы Астанаға алғаш келген Йонас Астанадан алған әсерімен де бөлісті. Сіздердің астаналарыңыздан жалындаған күш пен сенімділік байқалады. Себебі барлық жерде жақсы бағытқа қозғалыс байқалады. Басқа қалалардағыдай бір қалыпты тұрған еш нәрсе жоқ. Әрқашанда болашаққа деген зор үміт байқалып тұрады. Қазір режиссер Қорқыт ата жайлы, Қобыз жайлы барлық деректермен танысып, актерлік топты таңдауға кірісіп кетті. Дулат Абибуллаев, Сәбетхан Жағи, Қазақстан ұлттық телеарнасы.